Бұл Қызылорда облысының білім басқармасына қарайтын нөмірі 7-ші түзету мектеп интернаты. Ақыл ой дамуында бұзылысы бар ерекше балалар білім алатын бұл мектеп 1971 жылдан бері қызмет етіп келеді. Ерекше бала тәрбиелеп, қоғамға бейімдеп отырған әрбір ата-ананың бір ғана арманы бар. Сәбиін қайткен күнде аяққа тұрғызу, қоғамдық өмірге бейімдеу. Светлана ханымның бар арман мақсаты да осы. Сәбиі түзету мектеп интернатының екінші сынып оқушысы. Айтуынша ерекше балаларды тәрбиелеуде ерекше әдіс қана емес, батыл мінез бен мейірімді жүрек те керек дейді. Осы мектепте 2 жыл болады, 2-ші класта оқып жатыр. Жақсы, шүкір Алла, өзінің класында былтыр 7 бала оқыды, биыл 5 бала өзінің диагнозымен. Бала өмірге келгеннен кейін сол күннен бастап қаншама қиындық болмады деп мен айта алмаймын. Сол диагнозды қабылдаудың өзі қиындық. Тағдыр болып, тағдырға осындай бала маңдайына жазылғаннан кейін оны көтеріп алып шығу керек. Мен айтар едім, әр ата-ананың ұстанымы сол баланы дүниеге әкелгесін аяққа тұрғызып білімін беріп, әрі қарай қоғамға қазіргі заманда қоғамнан тыс қалдырмайтын жағдайды жасатып, соны бейімдеу. Басына түспеген адам оны түсінбейді, даже өзіңнің бауырыңда бәрі жақсы, бәрі керемет болады, а именно 24 сағат баланы күндіз-түні өзің тәрбиелеп, көз алдыңда өмірге келгеннен кейін онымен өмір сүру өте қиын деп айтпаймын, өйткені өйтіп айтуға менің аузымда бармайды. Себебі ол өзіңнің балаң ғой, сол бала үшін бар жағдайды жасауың керексің ана ретінде. Жалпы жансая, сабаққа қызығушылығы бар оқушылардың бірі, үнемі қалмайды сабақтан. Жатақханадан сабаққа, сабақтан түзету сабақтарына мамандардың арнайы қатысып отырады үнемі. Сондықтан біздегі әр баланың өзіне осында арнайы мамандар бар, түзету сабақтарын жүргізіп отырады. Психолог маманына, логопедтер, дефектологтар сабақтан тыс уақытта өздерін түзету жұмыстарын жүргізіп отырады. Бастауыш баспалдақтан басталады демекші, біздің балалар ең бірінші сыныпқа келгенде білімнен гөрі тәрбие беріледі балаға. Отырып қалыптасуы баланың, өзіне қызмет көрсетуі, қоршаған орта туралы түсінігі қалыптасу үшін бірінші олармен көрнекіліктермен жиі жұмыс жасалынады. Тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қашауы деп ғұлама Әбу Насыр әл-Фараби айтқандай, бұл мектептің де баса назар аударатын тұсы да тәрбие. Басты миссиясы ерекше балаларды қоғамға бейімдеу, түзету, тәрбиелеп, өмір атты сабақты үйрету. Бұл балалармен, ерекше балалармен жұмыс істеуде қызықшылығы да, қиыншылығы да бар. Себебі қиыншылығы бұларға жалпы мектептегідей бір күндік бағдарламаны игерту қиындау, бірнеше күнге бөлінеді, апталап кетеді. Бағдарламада солай үлгілік бағдарлама, арнайы үлгілік бағдарламамен оқытылады. Қызықшылығы бұл балдар жақсы көргенді, адамның өзіне деген қарым-қатынасын, жақсы қарым-қатынасты өте жақсы жүректерімен сезінеді. Сондықтан мен бұл саланы таңдағаныма және осындай салада жұмыс жасап жатқаныма еш өкінбеймін, қайта қуанамын. Осындай балдарға өзіміздің көмегіміз дегені, осы балдармен жұмыс жасағанымыз, осы балдарды жалпы ортаға қосып жатқанымызға қуаныштымын. Қазіргі таңда бұл балалармен жалпы қоршаған ортаға бейімдеу, өз-өзіне қызмет ету дағдысын меңгерту, әлеуметтік ортаға қосу, кәсіби еңбекке бейімдеу бағытында жұмыстар нәтижелі жүргізіліп жатыр. Бұл мектеп интернатында дәл қазір 123 бала білім алып, қоғамға бейімдеу сабақтарын алып жатыр. Оның ішінде 33 бала қатына оқыса, алыс жақын мекенде тұратын 90 бала жатақханада жатып оқиды. Бұл балаларды оқыту, түзетумен қатар тәрбие беру мақсатында орталықта 44 мұғалім мен 29 тәрбиеші қызмет етеді. Жалпы бұл балалардың тілдерінде тілдік дамуларының кешеуілдеуі бар және психологиялық жағынан кішкене кешеуілдеуі болғандықтан логопедиялық психологиялық жұмыстар басты назарда. Сондықтан 3 логопед маманымыз, 1 дефектолог маман, 1 психолог маман кешенді жұмыс жасайды.
жаңа жабдықтар, жаңа технологиямен жұмыс жасау, оның үстіне балаларды заманауи технология соның бірі интербелсенді тақта, сол арқылы бүгінгі өтілетін сабақтағы жасалатын бұйымдардың әуелі құрылымы, техникалық қауіпсіздік ережесі көрсетіліп, әрі қарай осы құрал жабдықтармен балалардың енді еңбек пәніне деген сосын әлеуметтік тұрмыстық бағдарлау пәніне деген қызығушылықтар артып, қазір жақсы нәтижелі жұмыстар жүргізіп жатыр. Бұл мектептегі негізгі басты пән еңбекке баулу. Қазақстан халқына қоғамдық қоры да осы мектептің шеберханасына қолдау білдіріп, кабинетті толықтай жабдықтаған. Соның нәтижесінде ерекше балалардың қолынан туған дәл осы ерекше бұйымдар мектептің кіреберісін әсемдеп тұр. Еңбек пәні бұл интернатымызда негізгі пәндердің бірі болып саналады. Сондықтан тігінісі пәні мамандығы бойынша кәсіпке бағдарлаймыз. Биылғы оқу жылында интернатымызға Қазақстан халқына қорының арнайы білім беру ұйымдарын жарықтандыру мақсатына бағдарламасына сәйкес еңбек пәні кабинетіміз толықтай жабдықталды. Бұл жабдықтарды біз алдын ала күттік, естігеннен кейін біз кабинетте қыз балаларға жұмыс жасауына ыңғайлы жабдықталған кабинетіміз жылы түстегі ыңғайлы оқушыларға арналған парталармен, шкафтармен, оқушы орындықтармен толықтай жабдықталды. Кабинетімізге көптен күткен тігін машиналарының түрлері келді. Бұл машиналар біздің жаңа қыз балаларымызға болашақ өмірлеріне керекті тігін ісі бойынша, тоқыма ісі бойынша балаларымызды жаңа жұмыс жасауына септігін тигізіп жатыр. Қазіргі таңда енді біздің негізгі пәніміз, негізгі бағытымыз еңбек пәні болғаннан кейін еңбекке баулу, еңбекке баулуды әрі қарай дамыту мақсаты болғандықтан еңбек кабинеті, ұлдар және қыздар еңбек кабинеті толығымен жабдықталды, құрал жабдықтармен, жиһазымен, киімдерімен. Жақсы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қыздар тігін цехында жалпы қазақша ұлттық киімдерді тігуге тұрмыстық, өндірістік тігін машиналары келді. Сонымен жұмыстар жүріп жатыр. Ұлдар шеберханасында ағашпен жұмыс жасау. Кәдімгі ата-аналарына оқтау, тақтай дейді ғой, нан турайтын. Сондай бұйымдарды да өздері қолдарымен жасап, үлкен қуанышқа кенеліп жатыр. Бастауыш сыныпқа жаңартылған осы жаңа технологиямен жабдықтап бергені бізде үшін үлкен жаңалық болды. Оның ішінде айта кеткім келеді, мынау парталарымыз біздің бұрынғы парталар қырымен болса, қазіргі парталар қыры жоқ. Баланың денсаулығына, қауіпсіздігіне, орындық та партада өте жақсы жасалған. Балалар қиналмай отырады, өздігінен тұра алады. Сабақтың уақытында баланың көңіл күйіне қарай ол отырғысы келсе отырып жұмыс жасайды, партада отырады, оның бәрі баланың деңгейіне қарай жүргізіледі. Сондықтан қолдың ұсақ моторикасын дамытуына байланысты мынау кішкентай майда құрастырмалар бәрін бала қызығушылықпен орындап жатыр. Сондықтан мынау қайырымдылық ең ізгі қасиеттердің бірі деп жатады ғой. Қазақстан халқы қоғамдық қорының жасап жатқан қайырымдылық істеріне біз зор алғыс білдіреміз. Қазақстан халқы қорының мынау арнайы мектеп, арнайы білім беру ұйымдарын жарақтандыру қайырымдылық бағдарламасы негізінде жарақтанып отыр біздің мектеп-интернаттың материалдық-техникалық базасы. Сондықтан бұл келіп жатқан құрылғылардың барлығы да балалардың әр қарай дамуына, белгілі бір кәсіпке деген қызығушылығын арттыруға үлкен үлесін тигізіп отыр. Сондықтан біз осындай Қазақстан халқы қоры бойынша қайырымдылық көмегін алғанымызға қуаныштымыз. Қорға үлкен алғысымызды білдіреміз.